Жасыл жайлау, түкті кілем, көк кілем. Көк кілемде көп аунаймын көп кілем. Маңдайымнан сипап өткен самалды, қазағымның алақаны деп білем деп. Ескендір Хасанғалиев атамыз атам екен деген әнінде айтпақшы. Осы жер дәл көк кілем боп жатыр. Ғажап ауасы да тап-таза, тып-тыныш, тұп-тұнық дала. Қарасаң көзің тояды, ауасын жұтсаң көкірегің толады. Осындай керемет көктем басталды бізде. Осы көктемді қыс бойы күттік қой, енді қашан келеді деп. Есілдің сағасы дегеніміз кәдімгі үлкен Есіл өзенінің бір шеті ғой, бөлініп ағып жатқан. Бөлініп барып қайтадан үлкен Есілге қосылып кетеді. Көктемде қар еріп, қардың суымен толады кейбір жерлері. Бұл жер енді қазір толған балық. Айналасының бары балық қазір. Балықтың түр-түрі бар бұл жерде. Үлкені бар, кішісі бар, орташасы бар. Түрлі балықтар, Құдайға шүкір, Есіл өзенінде баршылық. Анау тұрған менің көлеңкем. Көлеңкеме қарасам бойым ұзын сияқты. Ал шындығында бойым ұзын емес, орта бойлымын ғой мен. Жақсы, менің көлеңкемді қойшы енді. Ары қарай қарайық. Сарғайған сары қамыс, жан-жақ өзен, жап-жасыл дала, рахат.